Эфирде Республикалык радиодун огой бөлүгү. Күн жакшы болсун байлы жолдошлар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Башлайбыз аталыкты корш алуучулар деп аталган биздин радио берүүбүздү. Ауыл улу аталык кавга жылдарында Ұлы аталы қауғасында Саулай қыралдың әскершілермен бір сыдырада икон халқшылар да соғысқанар. Әрі елден фашист басқыншыларман қауғаға кімі атасын, кімі ян қосағын, ұлын қардашын озғырғанар. Қауға елларының бойында 500-ден артық икон халқшы фронтларда соғысқан. Олардың 257-сі өз яшауларын тынышлық үшін берген. 1942 елдің август айында Немес әскершілері көплеген еткен жойымларына қарамай, Керу Кавказын икон кесегін билемеге етіскенлер. 5 айдан артық заманды ауылдың яшаушылары Қарашай Шеркеш юртының басқа ерлерінде болып, басқыншылардың зықысын шеккенлер. Со заманның бойында гитлершілер ауылдың материалдық байлықларын, культуралық әм тарихлік байлықларын жоғытуға етіскенлер. Икон халк көлік тракторлар станциясының етілген жойымы 3 миллион 455 мың монет ақша болады. Ама фашистлердің қарлы істері совет әдемлерінің ян берліктілерін бастыра алмағанар. Қараша Шеркеш жерінде партизан қозғалысы көтерілген. Ерлер, қысқа аяқтылар, әлі балалар партизан қозғалысына қатынасқанар. 1942 жылдың август айының басында 5 партизан отряды ұйғынланған. Солардың санында Кисляковтың башлық етуімен Кувинский әм икон халқ бірлескен партизан отряды түзілген. Отрядлар өз әрекетлерін 1942 елдің августының 2-ші ярсында басылағандар. Кува икон халқ отряды Марух өзінде яуды 5 күн ұслауман қызыл әскер кесеклеріне алдыға бару амалын ашқан. Икон халқ партизан отрядының түзілісінде Женетхан Керейтова соғысқан. Егітлерше 12 ясындағы Қырымхан Мижава, әм оның атасы Баубек Мижав соғысқанлар, әм ян бергенлер. Өспірлер, қысқа аяқтылар, қартлар тылда қалып, туған елдің оңайлығы үшін құлық еткендер, даңғылда бидай өсіргендер, малларға қарау бергендер, колхозшылар фронтты тамақ азықпан қанағатлау үшін кешесі күндіз құлық еткендер, көплеген ауыл қиыншылары өз ақша малларын фронттың керексінулеріне тұспарлағандар, әскершілерге жылы киімдерді июді қатынасқандар. 1943 жылдың январь айында ауыл немеслерден босатқандар. Сол сәт халық хозяйствасын түзетті құлықлар басланғандар. Қиын қауғадан соңғы еларда ауыл адемлері тыншайыуды білмей істегендер. Фронтлардан қайтқандар да оларға қосылғандар. Олардың санында офицерлер, сержантлар, рядовойлар болғандар. Іс коллективлеріне башылағандар. Олар Хусин Баисов, Қылышкерей Булгаров, Зоя Аюбова, Мазем Сикалиев, Пашагерей Абазов, Сыдық Казалиев, Хасан Мансуров, Айдемир Мурзабеков, Менгілбей Найманов, Ануар Туркменов, Салимгерей Джимакулов тұтқанлар. Олардың құлығы белгіленмей қалмаған. Егітлердің қауғада алған сауғаларын тынышлы ярастыру істер үшін сауғалар толтырғанлар. Олаталы қауғасының ветеранларын тынышлы заманы яшаулары, олардың ісім қауға егітіклері, ян берліклері яс арқаға шынты үлгі. Ауыл бәтірлері мен даңқы. Халмурза Сахатгереевич Кумуков. Халмурза Кумуков 1910 елдің 1-ші июлінде икон халқы ауылында туған, 4 класты оқып құтылғаннан соң Старая Джегута ауылында МТС-те тракторист болып құлық өткен. 1941 елдің июль айында ұлы аталы қауға басланғанда ердесіміз қызыл әскер сыдыраларына икон халқ военкоматымен шақырылған. Баслапқы әскер
жаугершілік үйренулерін өткеннен соң август айынан алып соғысларда қатынасы басылған ВКПБ ағзасы болған. 993-ші стрелоклар полкының стрелогы, 263-ші стрелоклар дивизиясы, 6-шы әскер Құбыла Күнбатар фронты, қызыл әскерші Халмырза Кумуков 1943-ші жылдың 25-ші августында Харьков областының Изюм районының Сухая Каменка селосының қасында озған соғыста амбразурады өз кеудесімен яуып, яшауының басыман ротасына әскершілік әсапты шешпеге амал түзгін. Сол егітлігі үшін Халмырза Кумуков Совет Союзының бәтірі деген атты беруге аталған. Ама Юлдыз оны өз бәтірін тапқанша 50 жылға юық заман кереккен. Сол күндерде полк өзілік түзілісінен 90%-ын жойған. Полктың штабы күшлі бомбалауға шыраған. Халмырза Кумуковқа бәтірдің аты берілу ақында мағлұматлар жойылғандар. 1943 жылдың сентябрінде Халмырза Сағатгереевичтің әйелі оның егітлерші өлуі ақында Изюм районының Сухая Каменка селосында көмілген ақында білдіру алған. Yaslığında yalnızım kokulu ot yalanım sezim otak yürgenim suzağında aşkın suam ökolu Ауған қауғасы.
Ол артта қалған болса да, оның қатынасушыларында басларынан кешірген қиындықтардың сызлауы бүгінгілерде де яшайды. Икон халқы ауыл мектебінің 26-шы выпускнигі сол қауғада қатынасқан. Екі ауыл ясымыз Эдуард Жумаев М. Артур Найманов сол қауғада әскершілік борышларын толтыра келіп, егітлерше үлгіндер. Эдуард Забитгереевич Жумаев, кішкей сержант, парашют-десант взводының командирінің орынбасары. Афганистан Республикасында 1981 жылдың апрель айынан алып болған 9 соғыс операцияда қатынасқан. 1982 жылдың 16 июнде ол басшылық еткен десантшылардың бөлігі әскершілік борышларын толтыруда атқышлауға ұшырған. Яралынған Эдуард әскершілеріне артқа таюды әжесілеп, өзі юлдасларын қошалап қалған. Сонда екінші кереде яралынған. Алып өлуге ұшыраған көрсеткен егітлігі үшін ол Қызыл Юлдыз орденімен өлгеннен соң сауғаланған Икон халқы ауылында көмілген оның атыман орам аталған Артур Ажимуратович Найманов рядовой мотострелок ротасының пулеметчигі Афганистан Республикасында 1985 жылдың февралінде іберілген 1985 жылдың 22 апрелінде көліктілер колоннасын маджахедлердің шапқынлық етулерін тоқтатуда өлген Қызыл Юлдыз орденімен өлігінен соң сауғаланған туған ауылында көмілген 1994 жылда мектепті 20 жыл артта оқып құтылған выпускниктер мектептің қаралды сында Халмырза Кумоковтың естелігінің қасында афганшы яслар Эдуард Жумаевтың М. Артур Наймановтың сыйына естелік салынған. Егіт яслар ауылда көмілгендер, олардың атлары ауыл орамларына берілгендер. Бәлі юлдастар сөйлі тыңлаңыз Магарби Сейітовтың ауылым менім деген ятлауын. Саламыласып ауылыма кремен, ұзын болып төселген тоқтамысым,
Ауылымның әр мейісі білемен, еткен қыздай ярасық тоқтамысым, тарихым мен айлақ бай тоқтамысым, Кавказымда еннет ері болады, күннен күнге яңырады тынысым, сүйіне мен көзім ясқа толады, көп мақтаулы тұқымлар бар ауылда, көп айтулы әдемлер де белгілі, бірі тақта, бірі тауда, даңғылда, көтереді ауылымды әр кіміде. Сенсін, өктім ерім менім ауылым, сеннен кетіп мен өзімді білмеймін, сенсін менім ярық янған дауылым, басқа ерде мен өзімді көрмеймін. Саға бүгін мұң берекет дау елім, қонақ сүйгін менім ноғай ауылым, Ата юртым туған өскен моғыл ерім, Юрегімде янған үкен дауылым. Халқтың үшін бірлікте, бірлік болсын, Зеген сөздер айтадылар атайлар, Ямағатым мұрадың дайым толсын, Қауға отын көрмесінер балалар. Мен түсінімен шыдайман Сендейлерді сүймегі ярамайды Мұтайым деп қаршығып те қарайман Ай-ай дүния сені мұты болмайды Ауырыйды шаншы менің жүрегім, Олысайды шапаланған ярағы. Қараймында алдыңғындай янмайсың, Өз ярығым кім түскінді арағы. Тынышыды ерген болсам танымай, Өзім келдім неге мені өзледім. Термілдеге тек артыңнан қаратып, Неза түшін ерігімді биледім. Ақылыңман ярағасың яныма, Сөздеріңмен сенгенсің сүйігіме, Айырылып мен есабын таппайман, Тамырласып түскінсің жүрігіме. Сау дүнияда ялғыз сені сүйемен, Тек сен мені тірісінен аңладың. Сен тасласаң сенсіз қалған күнімде, Не термен, не көркі бар дүниядың. Сен тасласаң сенсіз қалған күнімде, Не термен, не көркі бар дүниядың. Сыйлы юғары атларға тиісілі болған Иконхалк ауылының орта мектебінің оқытушылары. Олар Айсе Асхадовна Карасова, Мурат Нухович Сейітов, Фатима Хусиновна Кумратова, Лидия Хамзатовна Баисова, Хусин Мингилибеевич Найманов, Лариса Якубовна Джемакулова, Эмма Джанибековна Карасова, Джагапирова Уайдат Якубовна, Абазова Эрна Пашагереевна, Кумукова Тамара Якубовна, М. Сондай басқалар.
Bəli, yoldaşlar, sonman bizim bugünkü radio berumu sonuna geldi. Yaxşılıqla qalınız.